қазақ соплығы Яссауимен басталып, Нақшбандқа тұрақтаған. Өзбек ханның әкесі Тұғырылша Алтын Орданың ханы еді. Кейін Тұғырылшаның інісі Тоқта таққа таласып, Тұғырылшаны өлтірді. Ал өзбектің анасын әменгерлікпен әйелі етіп алды. Өзбек ханзада арқадан қашып, Бұхара жаққа қаңғып келді. Ол Сергелдеңде жүргенде Яссауи соплық тарихатының әулиесі Ибн Абдул Хамид әулиеге кездесер. Өзбек оны пір тұтты. Әулие оны жақсы тәрбиеледі. Кейін Тоқта өліп, өзбек хан болды. Ол кезде Алтын Ордада ислам, шаман, будда сенімі аралас еді. Ал өзбек хан бүкіл түрік монғол руларына ислам қабылдауға әмір етті. Бірақ шаман буддист Шыңғыс ханзадалары өзбек ханға қарсы келіп, Қытайды билеп жатқан Ұлы Орда ханының көмегімен өзбек ханды өлтірмек болды. Бірақ өзбек хан пірінің ниетімен айласын асырып, шаман буддист ханзадалардың көзін жойды. Алтын Ордадағы шаман буддист ханзадалар биліктен алынып, орындарына мұсылман Шыңғыс ханзадалары қойылды. Исламға кірмей қойған аз бөлім Алтын Ордалық түркі монғол рулары бөлініп шығып, қалмақ аталынды. Олар шаман болды, моғол тілін сақтады. Бірақ кейін олар шығыстан келген жоңғарлардың күштеуімен шаман сенімін тастап, будда сеніміне кірді. Буддаға кіргісі келмеген бір бөлім шаман қалмақтар ислам қабылдап, өзбек, қазақ, ұйғырлардың арасына сіңіп кетті. Оларды ертеде сарт қалмақ деп те атаған. Ал етілі қалмақтарын қара қалмақ, жоңғарларды құба, ақ қалмақ атаған. Айналып келгенде қазақтың исламға кіруіне Яссауи сопылық тарихатының әсері аса зор болған. Қазақтың ата-бабалары исламды Яссауи сопылық тарихатымен бастаған. Соңында Нақшбанд сопылық тарихатына тұрақтаған.